планаран, гепатит Б, фибро, цирроз печени, фиброзан 4 болған. Вот, осы екі бальзамнан 20 күнде результат алады. Вот 20 күнде результат алған екен, бізге айтарды ішіндер дейді, біз бірақ сенбейміз. Біз бір-бірімізге сенбейтін адамыз ғой, біз қағазға сенеміз, е? Сол до и после анализын көрсеткен соң ғана мен сенім. Сол ағам қазір 5 жыл болды осын іш жатқанына. Видеоларда бар, тарқап кеткен көріп жатқан шығарсыздар. Одан кейін мен келіп, өзімде хронический цистит болған. Сол хронический циститтен ішу арқылы осын полностью мен үлкен пакетпен жазылдым, үлкен пакетпен керегін бәрін алдым. Одан кейін интим кетіп қалдым. Осыны қолдану арқылы менде куча болезнь болған, который мы не замечаем же. Бас ауру, запор. Вообще, мен түнде машина айдалмайтын. Мектеп күндіз айдаймын, бесінке көріп қоямын. Мына күчеуін алып, азында түсте кешке көзіме тамыздым. Көзіме тамыздым 3 дня только. 3 күннен кейін терезен жуғанғанда қандай ашылады? Жап-жарқ боп, көзім солай ашылды. Сол көзім ашылған екен, қазір мен түнде де машина айдап кете беремін. Көрдіңіздер ма? Не только бұны ішу, тамызуға да болады. Одан кейін омыраға барған кезде менде 3 күннен кейін аяғым мажорит етіп, ол жарылған екен, жүре алмай қалдым. Осын алып жағып, өзіміз 2 сағат ұйықтаймыз ол жақта. Парной комплекс каждого. Су қосылады. Су қосылмайды. Таза өзі. Таза өзі. Кетмакет. По очереди. По очереди. Первый вот это, как порядок. Второй, третий. 10 минут. 2-3 минуты хватает. Вот. Умыраға кезінде аяғынан жүре алмай қалғанда осы маған көмектесті. Түнде жағамын, пакет киіп аламын, и азында еш нәрсе болмағандай осылай жүріп кеттім. Осы жақсы көмектесті. Бір кеште, да? Бір кеште, иә. Мен 3 дня делала. Одан кейін менде болмады. Одан кейін менде постоянно осы спрей жүреді. Мен өзім жолда көп жүремін, машинада көп жүремін, самолетта көп жүремін, осыны аламын да сеуіп жүре беремін. Уақытым майдан құйып отыратын мен. Қазіргі таңда осы компанияда қанша продукция бар, бәрін өзімнен эксперимент ретінде өткіздім. Иммунолюкс іштім. Былтыр бір рет іштім, биыл бір рет іштім по схема. Бір күнде бір капля ішіледі. Екінші күні 2 капля. Солай 10 күнге шейін жеткіздім, одан кейін түсірдім. Сол кезде аяғым ішінде майлар болады ғой, соған шейін қақсатты. Не только менде, мамамда давление болғанда, и 80-ден кемпірдің бүкіл суставтары ауырады. Сол кісі де ішті, сол кезде кісі де айтты, аяғымда ауырып жатыр, мен іше алмаймын, ішпеймін деп. Соны мен заставить еттім, атай ол кісі ішті, мен іштім, қойып кетті. Биыл тағы да іштім, еш нәрсе болған жоқ.